Қазақ елі көп сериалы тарихи фильмнің дайындық жұмыстарын бастады. Қазақ фильм киностудиясының алаңында әртістерді іріктеу жұмыстары жүргізілді. Бұған дейін фото байқаудан өткен үміткерлер бейне байқау арқылы сынға түсті. Сонымен қатар қиын тапсырмаларды орындайтын каскадерлер де шеберліктерін көрсетті. Фильмге қажетті түсірілім алаңдары таңдалып, арнайы декорациялар дайындалуда. Көп сериалы көркем туындыға жалпы 2000-ға жуық актер жұмылдырылмақ. Көшпенділер өркениетінен көрініс беретін құрал жабдықтар мен тарихи киім үлгісі Қытай елінде тігілуде. Қазақ елінің жалпыұлттық мұрағатында маңызды орын алатын тарихи фильмнің алғашқы сериялары 90 айында көрерменге жол тартпақ. Басқа мемлекеттерден, мына Монголиядан, Қытайдан өзіміздің елдестеріміз, қазақтың актерлері қатысып жатыр пробада. Енді қазір проба біткеннен кейін белгілі болады. Мысалға Ресейден де, Өзбекстанда келіп қатысып жатыр актерлер. Бәрін көріп жатырмыз. Қазақ тілін білетін актерлердің бәрі қатысып жатыр.